Е, давай, давай, житель, неғып тұрсың? Бар, түсте жұмыс істе, маған керек емес қой, білесің ғой, өздеріңе керек. Давай, давай, жұмыс істеңдер. Ей, сен не істеп тұрсың? Барсай, жұмыс істе, сен қуама, ауырады екен ғой мыналар дейтін. Е, сен де бар, не істеп жатырсың? Бар, жұмыс істе. Е, Шей, сен өзің қайда шығып бара жатсың, а? Е, мен дейтін, мен жұмыстарым бар еді, қазір келемін, мен қайтадан түсемін мен дейтін. Бар, сен жұмыс істей берсей, барсайшы, бол. Е, барамыз е, қазір не болып кетірші, тамақ жеп алайықшы. Ой, қазір, иә, давай, давай. Бәріңе сәлем, қалдарың қалай, сендер ме? Бүгін біз Шейзи, йоу, менің жаңа видеома қош келдіңдер деп қуып отырсаң. Короче, достар, бүгін біз дейтін не істейтін боламыз? Яғни, ойлаңдаршы, яғни сендерге түсіндіре кетейін. Яғни, біздің ауылда мына жерде шахта, өйткені, достар, шахта жасадық, өйткені, достар, біздің ауылда уже азық таусылды десем де болады. Сол үшін, достар, біз енді, достар, біз ақша жоқ деген сияқты, ақша болу үшін бізге алтын, темір, анау, мынау алмаздар болу керек. Оны біз дейтін ол жерден шахта қазып, біз дейтін, яғни ол жерден біз енді оны барлығын жинайтын боламыз, иә. А, кстати, менің ең жақсы көретін подписчиктерімді білесіздер ме? Бұл жерде Мұхаммедияр, Айка, Балғынбек, Мерлин, Аяулым, Балнұр, Мейра, Меруерт дейді, Дәурен, Інжу, Ералхан, достар. Егер бұл жерге түскілерің келсе, жаңа комментарийға спам етіңдер, өздеріңнің аттарыңды жазып. Все, достар. Қазір біз дейтін, давай, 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 жұмыс істеңдер, ей, не істеп тұрсың, неғып қарайсың маған? Давай, жұмыс істеңдер. Ей, давай, давай, жұмыс істе, мынаны алды ұмытып кете бересіңдер ғой сендер дейтін. Мынаны да алып жүріңізші, немене бөле алмайсыңдар мынаны дейтін. Е, немене? Е, сен дейтін өзің жұмыс істей салсайшы, бізге айта бермей онда. Е, сен дейтін, мен, давай, мен жұмыс істеймін, сен не істейсіңдер? Давай, жұмыс істе, жұмыс істе, давай, давай. Е, че там, қаяққа кетіп барасыңдар сен? Аяққа кетіп барасыңдар ма? Дұрыс, дұрыс. Иә, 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 Шейзи, біз дұрыс кетіп бара жатырмыз ғой, иә? Иә, дұрыс кетіп барасың, давай, қази бер. Мен онда мына жақтан үш блок қылу керек, мына жерден, вот, то бір, аха, все, мына жерден қаза беруіміз керек біздің дейтін, иә, все, аха. Че за, не, қаяқтан мен дейтін? Ема, че за, ненің дауысы шығып жатыр? Че за? Ей, Шейздің подписчиктері, егер сендер арнаға тіркелмесеңдер, бұда Шейзді өлтіре салам. Лайк басыңдар. Әйтпесе өледі, 4-ке дейін санайын. Е, сен қуасың ба, ей? Ешак, қаяқтың лайкі? Все, осы жерден қаза беруіміз керек біз дейтін, иә, әрине дейтін. Че за, о, ал чего на, е, жительдер, мынаны қараңдар, мынаны қараңдар, мынаны қара, мынаны қара, мынаны қара, мынау дейтін, ал, ал, ал. Е, Шейзи, мынау дейтін алмаз ба, немене бөле? Е, е, мынау, мынау ес қой, прикинь. Е, ма, ішіне кіріп қойшы, кіріп қойшы, мен кіргім келіп тұрғанда, кірші, өтініш, Шейзи. Чего, достар, мынаны қараңдар, чего? Мынаның ішінде бәрі алмаз ғой, неме, не, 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 кімнің бөлмесі мынау дейтін? Чего, че за киімдер жатыр ішінде? Мына жерде кітап жатыр, мына жерде, давай, мынау не, мынау дейтін? Э, че, э, че, э, чего, достар? Чего? Чего, не киім мынау? Еще біз дейтін қайдан пайда болдық? Чего? Мысалы, мынау солдатский бірдеңке, мына жерде танкілер тұр. Чего, достар, мен вообще түсінген жоқпын. Тұрыңдаршы, че за, не болып тұр өзі? Мен мынаны бір бастым, и мен осы жаққа телепорт жасап жіберді. Чего? Мына жерде шығатын жері бар екен. Не дейді? 1943 жылы мен жер астында қалып қойдым, жейтін тамақ жоқ, не істерімді білмеймін. Менің бауырларым аштықтан өлді, мен олардың еттерін жейтін, фу, не дейді, еттерін жейтін сияқтымын, басқа амал жоқ, мені кешіріңдер, бауырларым, дейді. Чего? Онда менің не қатысым бар бұл жерде? Чего за, э, чего, чего, че, чего, достар, мынаны көріп тұрсыңдар ма сендер? Айбай, немене, бәрі мынаның барлығы аштықтан өлген ба сонда? Мына жақта не тағы? А, все, а, понял, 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 достар. Ойлаңдаршы, яғни біз мына жаққа кіргенбіз және, достар, мен бір білмеймін, қалай екендігін білмеймін, бірақ бір мод арқылы, яғни біз мынаны бір кнопканы басқан кезде, мен қалай екендігін білмеймін, яғни соны былайынан бас қандар, мына былайынан, былайынан ма, қалай, қалай, қалай болды дейтін? Түсіндірші. А, көрдіңдер ма, достар, мынаны киетін болса, мені осы жаққа лақтырып жібереді, достар. Че за, мен чего, достар, серьезно айтайын, мен сендерді білмеймін, мен серьезно айтайын, мен мынандай бірінші рет көріп тұрмын және де Мынау аштықтан өлген, ол өте жаман, достар, иә. Бұрындары, өздерің білесіздер, 1909 жылы, әйтеуір бір жылдар болды, 1980, әйтеуір 1990 там, сол жылдары біз тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде айта алмаймын, дегенмен СНГ елдерінде аштық болды, өздерің білесіңдер, иә. Бұл өте жаман, достар, тем более 1900, бұл соғыс кезінде еще дейтін, достар. Бұл жер астынан қалып қойған, в общем, дейтін, иә, менің түсінуім бойынша, әрине. Мына жақта сонда танкилер қалай алып кірген бұларды, достар? Мына отыра аламын ба мен оларға? Че за, мына жақтан, мына жақта тағы сандық тұр. Че за сандық ше? Немене бәле мыналар дейтін? Совет повет дейді. Кәні, мына жерде далаға шығайықшы. Че за, мен сендерді білмеймін, қайдалап айтамын, мен бірінші рет көріп тұрмын мына нелерді, серьезно айтайын. Қазір мынау житель көретін болса, ойбай, жительдерге тыныш шығып кетейік. Е, мен, прикинь, мен житель, давай, давай, қазыңдар, мен дейтін, прикинь, бір алмаз таптым, давай, давай, мен да бүгін дамаламын мен дейтін. Е, не, сонда біз де бір алмас тапсақ, біз де бір күн дамаламыз ба? Иә, дамаласыңдар, давай, сол үшін жұмыс істе, давай, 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 жұмыс істеңдер, жұмыс істеңдер, жұмыс істеңдер, жұмыс істе деп алып қашып кетеміз. Все, все, ал қашып кет, қашып кет, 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 кет. Все. Мына жақта енді че за заттар мынау? Енді көрейік мынау. А, мынау, достар, прикинь, мына совет кезінде болса, мына соғыс болған ғой, сол кезде біздің солдаттар, яғни, осындай киімдер киген ғой да сол кезде. Е, мастер, сол жерден, сол кезден қалып қойған ғой анау киімдер дейтін, базар жоқ. Мынау не? Мынау не? А, мынау радио, типа сөйлесетін бұрынғы заманда, әрине. И мына жерде мынау не? Скрипка дейді. Скрипка болған ба бұрын сонда? Мен ойлайтынмын, бұрындары ондай ол заттар болмаған деп, а оказывается, болған екен ғой, иә. Сосын мынау не тағы? Джетпак дейді. Че за джетпак? Че за Эй, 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 че за мынау? Не мынау, достар? Не мынау? Е, не мынау? Е, жас, е, достар, жазыңдаршы комментарияға, мынау джетпак деген не ол сонда? Сонда ол аспанға ұшатын зат па сонда, не? Ойбай, жаймен сүйік. Сонда сондай ма сонда? Вообще мен түсінбедім. Ема, мынау ұшатын, қараңдар, е, кәдімгі ұшасың кәдімгі. О, о, сен мынаны қайдан алдың, Шайзи? Айтшы, өтініш, бізде ақша жоқ еді ғой, сен оны қайдан алдың? Е, бұны мен дейтін, саған серьезно айтайын ба, бұны, прикинь, мен тауып алдым ана жерде. Жүр, жүр, жүрсек, көрсетемін, жүріңдер, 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 көрсетемін, көрсетемін мен сендерге. Жүріңдер, жүріңдер, болыңдар, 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 жүріңдер, болыңдар, жүріңдерші, жүріңдерші, көрсетемін сендерге. Мынаны қараңдар, мына жақта, мына есікті қараңдаршы. Е, маған сен қанша заттар тауып алдың ба? Е, енді біз баймыз ғой, ә? Е, сендер байсыңдар ма, байымайсыңдар ма, ол жағын білмеймін, бірақ мен мына жерде құпия бункер тауып алдым мен дейтін, иә, достар. Е, әлі мен өзіме сенбей тұрмын, мен құпия бункер тауып алдым, достар. Бұған қалай лайк баспайсыңдар? Сразу лайк басып кетіңдерші. Қазір жительдер шақырайық. Е, жительдер, болыңдаршы, келіңдерші, көрсетейін сендерге де. Ема, досым, егер сен менің арнама тіркелмеген болсаң, давай менің арнама тіркеле кет. Егер сен менің арнамда бұрыннан болсаң, давай арнама отписаться етіп, қайтадан тіркел және де колокольчик басуды ұмытпа, өйткені, достар, соңғы кезде YouTube менің видеоларымды сендерге жібермей жүр. Және де давайте сразу күнде активный болайық, лайк басайық, ана тіркелейік. Дальше давайте біз видеомызға қарай кеттік, әрі қарай көре беріңіздер. Е, ма, че там, келдіңдер ма? Е, ма, біз кәдімгідей байлық тауып алыпсың ғой сен дейтін. Е, ма, болды, енді біз жұмыс істемесек те болады шығар, Шайзи. Почти, иә, негізі жұмыс істемесек те болады, бірақ білесіңдер ма, мен сендерге түсін айта кетейін, яғни бұл жерде бұрындары, яғни 1900, енді соғыс болған жоқ па, Ұлы Отан соғысы болған жоқ па, сол кезде, короче, сол кездегі адамдар осы жерде жерленген, иә, мәйіттері. О, жоқ, қашсақ, қашсақ, жөндеп кеттік. Е, қумаңдар, қумаңдар, қайда кетіп барасың, қуасыңдар ма? Жоқ, оның уже дейтін қауіпі жоқ қой бізге дейтін, уже қанша жыл өтіп кетті, бір дейтін, нормально жыл өтіп кетті, 80-70 жыл өтті ғой, оның бізге қатысы жоқ оның уже дейтін, қуасыңдар ма? Е, давай, сендерге айтайын енді, мынау төсектер, яғни осы жерде қаншамастар қалып кеткен, ойлаңдаршы. Енді біз оларды барлығын алып, далаға алып шығуымыз керек. Енді сендер маған көмектесесіңдер ма далаға алып шығуға? Иә, әрине, әрине, алып шығамыз. Е, сен, кстати, сен видео түсіріп алдың ба, иә, мынаның барлығын? Иә, мен, конечно, видео түсіріп аламын ғой сразу дейтін. А, молодец, базар жоқ, красавчик. Ей, ей, мына біз мынаның бәрін жинастыра берейік, ә? Давай да, жинастырыңдар, мен қазір келемін, иә. Давай, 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 давай. Істейсің, е, жіберіңші енді мен дейтін, давай, давай деп қояды ғой. Достар, біз осылай ұшып кетеміз қазір, тез, тез, тез ұшып кетейік. О, мынау не зат? Вау! Вау, вау деп бермеңдерші, кетіңдерші. Достар, мынаны, бүгін біз, бүгінгі видео сендерге қызықты болды деген ойдамыз. Достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сендермен болған бүгін Шейзи. Лайк басып, ұнатып ұмытпаңыздар. Ал ендеше, сау болыңдар.